Құрметті көрермендер, сәлеметсіздер ме? Бүгінгі біздің қонақ Қасиет Сақиолла. Ол 2012 жылы Қазақстанға көшіп келген. Қазір Қазарт студиясының жетекшісі. Сәлеметсіз бе, Қасиет? Сәлем. Тарихтағы қазақтың көшіне үңілсек, қазақтар көбінесе ру тайпа болып, ауыл-ауыл болып көшеді. Өткен ғасырда Манастың Қызыл өзен бойынан көшкен, қазір Түркияда жасап жатқан қазақтардың көші де солай болған. Ал өткен ғасырда Қазақстанға бет алған көш бір отбасының немесе жеке адамның көші болды. Қасиет, сіз де өзіңіз жалғыз көштіңіз. Көш алды дайындық, жұрт шалу. Ал сіз Қазақстанға көшер алдында тіпті Қазақстанға келіп көрмепсіз. Мектеп бітіргенде қандай жоғары оқу орнына түсетініңізді де білмедіңіз. Сонда сізді Қазақстанға не баурады соншама? Жалпы мен Қазақстанға келетін уақыттары 2011-2012 жылдар. Сол кезде біздің алдымызда Қазақстанға келген ағаларымыз болды, әпекелеріміз болды. Ол кісілер осында келіп оқыды деген сияқты. Сөйтіп арасында бізге келеді, жаңағы ауылдарына қайтады, үйлеріне қайтады. Сол кезде біз ол кісілермен сөйлесеміз. Нақтылы Қазақстан қалай? Ол кісілер енді телевизордан көргеннен тыс ішкерлік кішкене айтады біраз нәрселерді. Жалпы сол бойынша Қазақстанға алғаш түсінік болған. Кейін келе жаңағы жалпы енді өзіміздің қазақ болмысымызды анықтап алғаннан кейін енді тұрағымыз Қазақстан болатын шығар деген бір ой жүретін басында. Кейін сол ой қорытыла келе жалпы пісіп жетіліп кейінгі болашағымды көбінде осы топырақтан көрдім, осы Қазақстан көрдім. Сондықтан сол ойға бекіндім, бірақ енді жаңағы алдымен көріп, одан кейін қайтып айналып, барып ойланып деген сияқтыға көп уақытым болмады. Өйткені менің өзімнің қолым босап, жаңағы енді бір жаққа шыға қоятын кезім, сол жаңағы 11-12 класты бітіріп жатқан кезім болды. Соны бітірген беттен Қазақстанға келдім. Солар қарай оқуға түстім. Барлығы менің ойымдағыдай болды. Ешқандай жаңағы ой, негізі мындай екен ғой деп бүйтіп не істейтін нәрсе болмады. Сондықтан жалпы ешқандай бір үлкен не болған жоқ, тәуекел болған жоқ. Ұзын жақтан білдім Қазақстанның қалай екенін жалпы. Келгеннен кейін де барлығы өз ойымдағыдай шықты. Сондықтан ары қарай осында оқуымды жалғастырып, өз шаруаларымды осында істеп бастадым. Сондықтан ол ешқандай тәуекел деп ойламаймын. Сіздің айтқан бұндай көңіл күйіңіз, көзқарасыңыз, замандас құрдастарыңыздың арасында да жалпылық түрде болды деп ойлайсыз ба? Олай болды деп ойламаймын толықтай. Өйткені біріншіден менімен бірге келген осында кісілер көп болған жоқ. Нағын айтқан кезде менің қазір осы жерде жүрген көп сабақтастарым да жоқ бұл айтқан кезде. Мен осында келген кезде ол жақта үлкен үрдіс негізінен. Қазақстанға көшу емес, жаңағы Қытайдың ішкі үрдісінде жаңағы басқа қалаларында үлкен университетін жалғастыру сондай болды. Негізі шынын айтқан кезде, ол кезде Қазақстанға бару деген андай бір вариант. Мен бір кейін нені көрдім, телефоннан бір досым жіберген бір анекдот сияқты, комедия сияқты, прикол. Сонда бір қыз отырады, мен университетке түсе алмай қалдым деп, Қытайда жұмысқа да кіре алмай қалдым дейді. Сөйтіп айтады да сосын, Қазақстан кетіп қалайын ба дейді. Сол сияқты жалпы Қазақстанға бару деген ол кезде көп аңыз, көп әңгімелер болады ғой. Көп кісілер айтады, Қазақстанда тыныш емес, Қазақстанда көп нәрсе дамымаған, көп баратын адамдар ең алдымен осы жақта бір жақсы университетке түсіп, жақсы білімді алып, керемет бір маман болғаннан кейін Қазақстанға бару керек. Сол кезде жаңағы болашағы жақсы болады. Қазір бірден ол жаққа кетіп қалатын болса, онда ол жақтағы көзқарас, Қазақстанда көп нәрсе, көп мамандық, көп сала дамымаған, сондықтан балалар жақсы үйрене алмайды, оқи алмайды деген сияқты әңгімелер болған. Сондықтан менімен бірге келген кісілер көп жоқ болды. Жалпы өзімде осында келем деген кезде көптеген қарсылықтарға ұшырадым. Сондай болды. Енді үлкен үрдіс 2003-2004 жылдары болған. Сол үрдіспен менің туған ағам келген осында Қазақстанға. Одан кейін жаңағы 2007-2008-ден бастап бұл Қазақстанға келу деген үрдіс кішкене бәсеңдеген. Кейін енді көріп жатырмыз, осы 2017 жылдан кейін қайттан
бар екен, сондай келуге ниетті кісілер. Жалпы солай. Қазақ елінен тыс жерде өмір сүріп жатқан этникалық қазақтар Қазақстан 1991 жылы егемендік алғаннан кейін көше бастады деп айтсақ болады. Бұны біз ата жұртқа оралу көше деп атасақ болатын сияқты. Ал енді осы көштің түрткі болған себептеріне келсек, бәлкім ата-анасы оның қазақтың қара шаңырағында тұрғанын қалаған шығар. Бәлкім сол жас иммигранттар өздерінің бірегей ұлттылығын сақтап қалғысы келген шығар. Бәлкім Қазақстанда жеке тұлға дербес, еркін өмір сүре алады деген үміт болған шығар. Бәлкім Қазақстанда олардың ие болған мүмкіндіктері өзінің туған еліне қарағанда көп болған шығар. Әйтеуір көште жалқы атты жастардың көп болғаны анық. Сіз де Қазақстанға өзіңіз 19 жасыңызда көшіп келген екенсіз. Жалпы бір отбасында 19 жастағы бала басқа елге көшіп барам десе, ата-анасының қарсы болатыны анық. Жаңа өзіңіз айтып кеткеніңіздей, ата-анаңыздың қарсылықтары болған тәрізді. Жалпы сол кезде қандай жағдайлар болды? Ол кезде қарсылықтар болды, үлкен кісілер жағынан әсіресе. Енді жаңа сіз көп айтып жатырсыз ғой, тарих жайлы деген сияқты. Бірақ мен ол кезде тарихты былай оқитыным бар. Бірақ жалпы өзімнің маңынан, өзімнің ойымнан жаңағы тарихпен байланысты болмаса бір үлкен саяси бір өзгерістер туралы ешқандай ой болған жоқ. Менікі таза бір жағынан кішкентай кезімнен үйдегі кісілер солай өсірген, жаңағы өзің біл деп. Екінші жағынан көп нәрсеге шешім қабылдадым сол кезде, өзімнің еркімше болатын. Жаңағы жалпы мен сол шешімді қабылдаймын, мен соған өзімдік бодауымды бере алсам, мен оның бодауын көтере алсам, оны шешем, мен солай істеймін деп. Мен Қазақстанға барам деп ойладым, сонда барып оқиым дедім. Жаңағы үйдегі кісілер, сосын басқа туыстарым кішкене қарсылық көрсетті, оған қарсылық айтты. Енді бір керемет сөзі бар. Мен Қазақстанға барам деймін. Не істейсің? Мен оқиым. Не оқисың? Анимация оқиым. Сөйтсем көкем бар, әңгімесі қиын қызық ол кісінің. Сол бүйтеді. Сен сіріңке шығармайтын мемлекетке барып, анимация оқып жүрсің ба дейін. Сен қой таста, Пекинге бар. Сөйтіп, сол кісілер қарсылығын айтты өздерінің. Ең жақсы ұсыныстары, енді ол кісілерде жақсы түсінем, менің ары қарай болашағым үшін ең жақсы ұсынысы сен осы жерде оқы, университетті бітір, сосын маман бол, содан кейін бар Қазақстанға деді. Бірақ мен сол күйі келіспедім. Жаңағы Пекин академиясына көркемөнерлік экзамен тапсырып болғаннан кейін екі жақтың экзамені бір уақытқа тура келіп қалды. Қытайда да болсын, Қазақстанда болсын, бір уақытта. Маған біреуін талдау керек болды. Сөйттім де, осы Қазақстан жақты талдадым. Уақытында экзаменға үлгеріп келдім, тапсырдым. Солай болды. Бірақ бірден келген кезде мен болды, енді мен Қазақстанда тұрам деген андай бір үлкен бір нақтылы сенім емес ол. Мен бірінші оқиым, көрем әрине. Сол жақта өмір сүрем, андай болашағым туралы мен кейін осында өмір сүрем, болмаса былай деген үлкен бір нақтылы формасы бар бір ой жоқ ол кезде. Ол кезде кішкентаймыз ғой, баламыз 19 жаста. Сен сияқты. Сол кезде сондай болды, күңгірт болды бізде. Бірақ ең бастысы бүгін не істеймін, ертең не істеймін, не оқимын, қай жерде оқимын, сол ең маңызды болды. Келгеннен кейін сосын ақырындап жаңағы ойымыздың барлығы пісіп, осылай. Жалпы осылай. Иә, көп ойланбай көшіп келе салдым деңіз. Жалпы осы Қазақстанға көшетін қандастардың арасында айтылатын көптеген әттеген айлар бар. Сізде мысалы сондай ойлар болды ма? Әттеген айлар болады әрине. Әттеген ай болмайтын шешім, болмайтын жұмыс жоқ деп ойлаймын. Бірақ бағанағы айтқанымдай бір шешім қабылданғаннан кейін соның бодауын өзіміз өтей алсақ, сол ең бастысы. Әттеген айды көбінде айтпаймыз. Ол ойда бар. Бірақ мен кейін сол әттеген айларды тоқтадым. Менің бір әттеген айым болды келе салғанда. Жаңағы шынымен анимацияда бізде керемет мұғалімдер болды. Бірақ кейбір техникалар бар анимациядағы, Қазақстанда жоқ техникалар бар. Оларды бізге ешкім үйрете алмайтын болды. Мен соған көзім жеткен кезде әттеген айды айттым ішімнен. Бірақ оны ары қарай көпке созылған жоқ, ол жаңағы өкініш ретінде қалмады. Мен содан кейін осы Қазақстанға оқуға түсіп, 2 жылдан кейін жаңағы алмасушы студент ретінде Қытайға барып, ары қарай 1 жыл уақыт өзімді сол жақта толықтадым. Мамандық жағынан жаңағы техниканы үйрендім. Сол бойынша жаңағы үлкен бір әттеген айым солай жауылды, солай шешілді. Одан басқа үлкен бір өкініш жоқ.
қай жерде, қай елде, қай орында болса да, не істеп жатсаң да артық кем болады. Сондықтан оның бәрі жаңағы саңғағы отыра беретін дүние емес деп ойлаймын. Барлығын өзгертуге болады. Сіздің өзіңіздің әттеген айыңыздың шешіліп кеткеніне қуаныштымын. Жалпы Қазақстанға осы оқу жағыңызға келсек, Қазақстанға көшкен кезіңізде сіз бағдарыңызды таңдап қойған екенсіз. Жалпы осы кәсіби бағдарды таңдауыңызға не түрткі болды? Ең басты түрткі болған нәрсе менің жаңағы өзімнің интересім, өзімнің қызығып істейтін жұмысым, сурет салу. Кішкентай кезімізден сурет саламыз. Барлық суретші балалар, былай айтқан кезде барлығында ұқсас. Жаңағы мектепке түскеннен түспей тұрып әйтеуір жерге сызып болмаса солай. Сондықтан сурет салдым. Сосын кейінірек ойладым, суретші болатын шығармын деп. Бірақ 8-ші класты бітіріп жатқан кезде жаңағы анимацияға назарым ауды. Ол дүниеге де ең бастысы сурет салу керек екенін білдім. Сондықтан осы анимация саласында жұмыс істейтінімді білдім. Содан кейін жалпы бүкіл бағыт-бағдарымды солай қарай аудырдым. Сабақтан тыс уақытта солай. Сөйтіп өзімді жетілдірдім. Сөйтіп толық орта мектепке барған кезде өзімнің аниматор болатыныма сендім. Солай қалды. Жалпы солай. Керемет. Өз қызығушылығыңызды мамандық ретінде жалғастырған жақсы іс қой. Бәрімізге белгілі, өнер университетіне оқуға түсудің талабы басқашалау. Өздерінің емтихандары бар. Жалпы оған қалай түстіңіз? Бізде негізінен ұқсас, жаңа Қытайдағы системамен осы Қазақстандағы системада ұқсас екен. Соны білдім келген кезде. Жаңа ізгіді сабақтар бар емес пе? Тарих, сосын қазақ тілі деген сияқты. Солардан кейін шығармашылық емтихандар болды. Біріншісі портрет салдық. Портрет салу болды. Екіншісі раскадровка. Раскадровка енді суретші балалар көбінде жаңа портрет салады, бірақ раскадровкаға көбінде кіріспеген. Мен сол кезде тұңғыш рет көрдім раскадровка деген дүниені. Раскадровка енді бір болған вақиғаны жаңағы кадрға бөліп, сурет ретінде айтып шығу. Комикс сияқты. Бүкіл фильмнің түпнұсқасы, былай айтқанда. Сол дүниемен таныстым, және соны бір ай уақыттай дайындалдым, сөйтіп тапсырдым. Қазіргі уақытта жаңағы басқа сабақтар қосылған сияқты түсінгенім бойынша шабытта жалпы біздің осы Қазақстандағы өнер университетіне түсу кезіндегі экзамендер кішкене өзгерген сияқты. Ағылшын сабағы, математика сабағы қосылған сияқты. Бірақ шығармашылық сабақ сол. Раскадровка салу және портрет салу. Осы екеуі болды. Сосын қалай тапсырғаныңызды айтып кетсеңіз өзіңіз? Мен қалай тапсырдым? Мен тапсырғаным қызық вақиға болды негізі. Өйткені мен Астанаға келдім. Астанаға келгенде мен жаңа туған ағам бар, мен бағана айттым ғой. 2004 жылдары осында бір үрдіс болған кезде ағам келген. Ол кісі Алматыда балуаншылықта таэквондодан бітіріп, осы Астанаға келіп мұғалім болды. Сөйтті де мен ойладым, енді бір жағынан Астана қаласы, бір жағынан ағам бар. Мен осында келіп көрейін. Қандай университетке түсе аламын? Астанада ақыры бір өнер университеті бар шығар деп ойладым да. Бірақ кішкене тәуекелшілік болды. Өйткені Астанада өнер университеті болғанмен анимация болмау екі талай. Сөйтті де осы Астанаға келіп, ол кезде жаңағы интернеттен бір екі басып тауып алған келмейді. Шабыт Қазақ ұлттық университеті. Қазіргі шабыттың несінің алдында бетіп бұлай өтіп жүрген кезде шабыттың несін көріп, бұл концерт залы ма деп ойлайтын. Сосын тауып алмай жүріп бір күні осының қасына барып көрейінші, не нәрсе екен деп жақындап барып қарасам, Қазақ ұлттық өнер университеті, мәссаған, мынау мен іздеген дүние ғой. Еще ең қызық жері, сол беттен кіріп көрсем, сол күні ашық есік күні болып жатыр екен студенттер. Өте фантастика. Қазір айтсам өзімде сенбей қаламын. Бірақ сондай болды. Сөйтіп кірсем, анимация факультеті, анимация мамандығы сол жылы ашылыпты. Мен түсетін жыл 2012 жылы. Мен шабытқа анимацияның бірінші түлегі болып түстім. Сол кезде Жәнібек Нұрбекұлы мен Атай Әбілденов деген екі кураторымыз бар, мұғаліміміз, ұстазымыз. Сол кісілер Жүргеновтен анимация нені бітіріп, жаңағы. Сосын осы неге Шабыт университетіне келіп,
не ашып жатыр екен, жаңағы анимациялық факультетті ашыпты алғаш рет. Сөйтіп сол бойынша келіп, сол бойынша таптым жаңа кісілерді. Ол кісілерге жұмыстарымды көрсеттім, бәрі ұнады. Сөйтіп емтиханға дайындалатын болдым. Тапсырмаларын түсініп алғаннан кейін дайындалдым кәдімгідей. Жаңағы көбінде менді Қытайда оқып, Қытайда жүргеннен кейін кішкене жаңа қазақ тілі деген сияқтылар шамалы қиындау болады. Бірақ тарих маған қиын болмады. Тарихтан толық балмен түстім. Өйткені бұрыннан өзім тарихқа қатты қызығамын. Қатты қарайын тарихты. Қазақ тілім кішкене төмендеу болды. Бірақ шығармашылық экзаменнен екеуінен де толық балл алдым. Сөйтіп әйтеуір жақсы нәтижемен өзімше түстім жаңағы грантқа. Солай бастадым оқуымды. Емтиханнан өтіп, сөйтіп университетке түстіңіз. Жалпы адамдар арасында өнер университетінің студенттерінің өмірі жалпы еркіндеу болады, не болмаса олардың сырт келбеті ерекше болады деген ойлар бар. Жалпы Шабыт университетіндегі студенттердің өмірі қалай өтеді? Жалпы енді барлығы өнермен айналысады ғой. Өнер деген нәрсе өзін әйгілеп тұрады дүние, сондықтан барлық балалар өздерінің әйгілеп, өздерін көрсеткісі келіп тұрады. Ол жақсы. Ол өте жаңағы қараған кезде көңілді, солай өмір тіршілік бар деген сияқты. Сосын суретші балалар қызық. Суретші балалар біздің енді тағы бір болмысымыз, тағы да бір болатын мүмкіндігіміз ғой. Ол кісілер көбінде сөйлемейді. Кейбір суретші балалар ақ қабырғаға қарап тұрады қанша уақыт. Біз олар тамашалап қанша уақыт тұрамыз. Енді актер балалар вообще бір адамның ойына түспейтін бір әрекеттерді жасап жүреді, қызық қараған кезде. Солай әркімде әрқалай әйтеуір өзінің мүмкіндігі барынша өзін әйгілеп көрсеткісі келіп тұрады әр уақытта. Бірақ жалпы қараған кезде мұның барлығы думанды, көңілді. Бізде көп стресс болмайды. Сабақта, неде жалпы мұғалімдер де бізді қатты түсінеді. Бізге көп бір ауыртпашылық салмайды. Өте бір тапсырма орындаңдар, мынандай деп, жалпы өнермен айналысыңдар деп. Сондықтан жалпы атмосфера керемет, еркін, солай болатын. Енді сосын тағы бір нәрсе, Шабытта жалпы енді біздің еліміз мынау өмірлік көзқарасы әртүрлі адамдардан құралған ғой. Шабытта да сондай жағдай, жаңағы балалар бөлек-бөлек командамен жүреді, кланмен жүреді, бөлек топтармен жүреді. Кейбір топтарда таза орысша сөйлейді балалар. Киінген киіністері бір түсініксіз бір идеологиямен жүретін балалар бар. Қап-қара киіп, андай қара қолшатыр ұстап деген сияқты, не үшін ұстап жүрмейсің. Сондай бір нелер болатын қызықты. Сосын мына жақта ақындар осылай бүйтіп керемет фотоларға түсіп, андай жай бір-екі ауыз сөз күйінде айтпай шамалы созып ұзақ. Солай неше түрлі адамдар болатын, бірақ жалпы аура қызықты, тамаша. Ол жерде ең кереметі бір ойыңа бір онша емес болса да бір идея түсіп, сол идеяны жаңағы столовойда отырып жігіттерді алып былай істейік, менде осындай идея бар десең, барлығы ала жөнеледі. Ол қызық па, қызық емес па, істейік, сосын көрейік деген сияқты. Сондықтан шығармашылықтың керемет бір несі болды, аурасы болды. Сіз оқып жатқан кезіңізде Шабытта басқа қандастар болды ма? Шабытта қандастар болды, бірақ көп болмады. Мен түскен кезде әрі кетсе бір 2-3 кісі болған сияқты. Сосын түскеннен кейін байқадым, жаңағы кейбір қандастарымыз бар екен, бірақ олар көрінбей жүреді екен. Сөйтіп бір кісілер айтты, мынау жаңағы 4-ші курста оқиды, сенің жерлесің деп. Сосын мен, о, керемет қой мынау деп, мәз болып, бір күні ана кісіге бардым. Ол кісіге айттым, қалайсың, брат, біз жерлес екенбіз ғой деп сөйтсем. Ана жігіт айтады маған, жоқ деп. А неге? Сен біздің жерлесің ғой десем. Жоқ, мен көкшетаулықпын дейді. Мен айттым, қойшы енді бәрі айтып жүр ғой сен. Жоқ дейді. Мен түсіндім, окей, болды, түсіндім, хорошо. Солай. Сөйтсем, сондай балалар да бар екен. Мен оларды ақыры бүгінге дейін түсіне алмаймын. Қандай адам ол өзінің туған жерін біреу айта алмайды. Қайда туылған адам деген өзінің туған жерін мақтамайды ма негізінде. Сондай болды. Сол кезде мен бір кейбір осы қандас деген тақырыптарда бір түсініксіз әңгімелерді алғаш рет сол кезде кезіктім. Соңғы ретте сол кезде кезіккен шығармын. Деген көп проблема болмады.
Иә, сондай өзінің қандас екенін жасыратын адамда болған екен. Жалпы универ ішінде қандастар қалай қабылданады сонда? Қандастар қалай қабылданады дегенге бір ауыз сөзбен жауап бергенге келмейді сияқты. Әртүрлі формада қабылданады. Көп кісіге қызықты болады жаңағы. Өмірі былай естиді қандас деген тақырыпты, бірақ өзі бір достары болсын, бауырлары болсын, танысып көрмеген. Сондықтан қатты қызық болады кейбір кісілерге. Көп нәрселер сұрайды, мысалға, қай елденсің, ол елде қандай, ол жерінде былай бола ма деген сияқты көптеген бір сұрақтар қойылады. Одан кейін кейбір кісілер жаңағы бұрыннан танитындары бар, достары бар, жалпы ол тақырып туралы біледі. Сондықтан кеп мәз болып жаңағы, ой, сендер осы қазақ үшін деп келіп жатыр екенсіңдер деп бір мәз болып отырады. Сосын сіздерде жаңағы тіл жақсы сақталған ғой деген сияқты керемет нәрселер айтады. Енді кейбір кісілер тоже болады, сендер қашып кеткенсіңдер баяғыда деп, неменеге келдіңдер деп сондай әңгіме айтатын. Әртүрлі болады жалпы. Енді бірақ жаңағы бір қатты түсінігі мол емес кісілерге максимально әртүрлі жақтан түсіндіруге тырысамын. Өзім жеке тарихта нағында қалай болды, нағында кім қашты, қалай қашты, ол неге, не үшін болды. Ал кейбір кісілердің на самом деле қашпаған шығар. Мысалға, Қытайда қаншама жердің аты қазақша, ол жер соңғы 10-20 жылда болмаса 40-50 жылда қойылған емес. Ол бұрыннан сондай, ал не үшін сондай, не үшін қазақша аттар ол жерлердің, осы жерде қазақтар тұрған. Сондықтан сіз көрген барлық қандас ол қашып кеткен адам емес деген сияқты нәрселерді түсіндіріп айтамыз. Бір кейбір кезде қызық болады. Мысалға, мен осында бір бауырлармен танысам, дос жігіттермен танысам, сөйлесеміз, бір танысып араласқаннан біраз уақыттан кейін олар менен сұрайды, қызықтап, осы сен шынымен Қытайдан келдің ба деп. Мен айтамын, иә, Қытайдан келдім десем, шын ба? Иә. Маған Қытайдан келетін балалар андай болып елестейді. Типа қызыл мотоциклға мініп алады да, сосын мотоциклдің арт жағына пиваны қойып алады да, салдырлатып бәрі деп жүреді деп. Сөйтіп елестететім деп, сен қайдан көрдің оны десем, мен просто Семейде болған бұрын дейді. Сен сол жақтан келгем дейді. Сөйтсе жаңағы көбінде ауыл жерлерде, по-моему, біздің қандастарымыз сөйтіп жүретін сияқты, түсінген бойынша. Солай бір көрініс жасап алыпты адамдар көбінде. Сондай бір түсініспеушілік жасап алыпты. Сөйтіп сондай бір сұрақты сұрады менен. Мен айтам, жоқ, енді қызыл мотоциклға мінбейміз біз десем, жаңағы таңғалып мен көргенім солай еді деп. Жалпы айтқан кезде көптеген қандастарға енді әртүрлі адам келеді ғой, әртүрлі жағдайда әртүрлі формамен келеді, әртүрлі мәдениетпен келеді осында. Жаңа көп адамдар өздерінің көрген бір бөлік, жаңа өздеріне онша емес бір әсер қалдырған адамдарды миында жаттап алады екен де, жалпы бүкіл адамдар осындай, қандастардың барлығы осындай деп қабылдап алады екен. Сол адамдар көбінде түсінбейді. Енді сол адамдарға түсіндіреміз, нақтылы ол адам жақсы адам, жаман адам деп бөлінеді. Мынау жердің адам деп бөлінбейді. Тек мәдениет қана кішкене ұқсамайды деп. Солай. Иә, бір адамға, бір әңгімеге байланысты осындай стереотиптік көзқарастар қалыптасуы мүмкін. Ал біз осындай стереотиптік көзқарастарға берілмеуіміз керек. Сізге осындай шығармашылық шабыт, тұлғалық таным қалыптастырған ұстазыңыз болды ма? Ондай ұстазым бар, иә. Оны қуанып, мақтанып айта аламын. 2012 жылы шабыттан анимациялық факультетті ашқан Жәнібек Нұрбекұлы деген, сосын Адай Абильденов деген екі ұстазым болды. Ол кісілер негізі шынымды айтсам, мен Қазақстанға келден бұрын де ол кісілер туралы білдім. Сол кезде бізде бір сайт бартын Қытайда. Сол сайтта осы Қазақстандағы жаңалықтар туралы шығарады. Сол кезде соның ішінде жаңағы Қазақстаннан шыққан короткометраж анимациялық фильмді көрдім. Аңшы деген. Анау фильм маған қатты ұнады. Сөйтіп соңында титрдан көрдім, кімдер режиссер кім екен, қоюшы суретшісі кім екен. Режиссер Адай Абильде болып шықты, қоюшы суретші Жәнібек Нұрбекұлы болып шықты. Мәссаған, енді мына кісілерді тауып алу керек. Мен осындай анимация істесем маған жетеді деп ойладым басында. Сөйтіп осындай келгенде, жаңағы шабытқа келгенде, сол кісілер болып шықты. Содан сол кісілерден тәлім алдым, сабақ алдым. Жалпы техникалық жақтан деп өтірік айта алмаймын, бірақ жалпы анимацияның негіз жағынан, жалпы бүкіл назариялық тұрғысынан да, болмаса жаңа сурет өнері туралы, композиция туралы, жалпы анимацияның логикасы туралы
бүкіл уақытты, ритмді қалай теңшеу, қалай жаңа композицияны құру, реңді қалай сезіну туралы алғашқы және ең маңызды сабақтарым сол кісілерден алдым. Осы уақытқа дейін де ол кісілермен арасында жаңа кейбір проектілерде бірге жұмыс істейміз. Солай. Ол кісілер енді менің ауыз толтырып айтатын ұстазым. Бағанадан бері сіздің елдегі иммигрант қандас ретінде осы алғашқы келген кезіңіздегі өміріңіз бен студенттік шағыңыз жайлы әңгіме айттық. Енді сіздің аниматорлық жұмысыңыз жайлы әңгіме айтсақ деймін. Қазір мен сізге бірнеше қысқаша сұрақ қойып кетейін. Жалпы бұл сұрақтардың мақсаты сіздің аниматорлық салаңызды жете түсіну. Сіз қайсы анимация фильмін ең көп қарадыңыз? Маған көбінде Миядзаки, Хаяо Миядзаки, Жапониялық. Сол кісінің фильмдері қатты ұнайды. Барлық фильмі. Бәрін қайталап көре аламын. Одан тыс кассалық фильмдердің ішінен жаңағы DreamWorks'ның фильмдері ұнайды. Соның ішінде ең ұнайтыны жалпы Кунг-фу панда. Кунг-фу панда. Мен сол фильмді қайталап қаншама рет көре аламын, даже бір күннің өзінде. Өте қызықты. Жұмыс уақыты бойынша бұлбұлсыз ба, әлде үкісіз бе? Үкі деген примерно түнде көп отыратын адам болып тұр ғой, Негізі үкімін. Негізі түнде жұмыс істеймін. Бірақ осы уақыттарда, осы біраз уақыттан бері ойланып жүрмін. Енді түнде жұмыс істегелі 10 жылдай болды. Бірақ ең соңында түсінгенім бойынша негізі адам түнде жұмыс істемеу керек екен. Әрине түсінемін, түнде тыныш, түнде назар көбірек шоғырланады деген сияқты. Бірақ түнде істелген жұмыс жаңа адамның несі? Миы қатты бір актив болып тұрған кез емес екен түнде. Сондықтан түндегі істелген жұмыс, бір 5 сағат істеген жұмыс таңертең орнынан тұрып 1 сағат істеген жұмысқа жетпейді екен. Соны байқадым. Сондықтан енді кішкене қиындау бірден ауысып кету. Бірақ шамы бар түнде емес, шығармашылық жұмыстарымды менің ең тұнық кезінде таңертең істеуге тырысып жатырмын қазір. Бірақ әлі істей алған жоқпын, тырысып жатырмын. Клиентіңіз сіздің идеяңызды қабылдай қоймаған жағдайда сіз не істейсіз? Клиентіміз идеямызды қабылдамай қоятын жағдай көп болады, жалпы біздің салада. Ол кезде біз тек бір-ақ нәрсе істей аламыз, қолымызда істеп жатқан жұмысты өнермен көп байланыстырмаймыз. Оны жаңағы тапсырыс берушінің таза идеясына сай істейміз. Одан артық жаңағы көп бір немізді шығармашылық назарымызды шоғырландыра қоймаймыз. Өйткені ол дүние бағаланбаса, біз онда оны жасауымыздың қажеті жоқ. Солай. Сіз аниматорда болу керек қандай қасиеттерді өз бойыңыздан көресіз? Негізі аниматорда болу керек қасиет шамалы жаңағы тиянақтылық, сосын табандылық бастысы. Жалпы өнерді сезіну, мұқияттылық, жалпы сезімтал болу. Негізі сол қасиеттер болу керек аниматорда. Мен енді қатты бір анық айта алмаймын, менде осы бар деп. Бірақ әйтеуір бар сияқты кішкене. Жетеді қазір істеп жатқан жұмысыма. Солай. Аниматордың күндік жұмыс уақыты неше сағат болады? Негізі салауатты өмір салты бойынша 8 сағат болғаны жөн. Бірақ кейде шабыт керемет келіп тұрған кезде жаңағы бүкіл адам шаршап, талып ұйықтағанша болады көбінде жұмыс солай жүреді. Бірақ негізі аниматордың жұмысы жаңа шабытпен емес, нақтылы уақыт бойынша болған дұрыс деп ойлаймын. Солай болған дұрыс, солай болу керек сияқты. Өнер маңызды, бірақ денсаулық одан да маңызды. Сондықтан 8 сағат тұрсау деген ой. Анимация саласындағы ең жақсы жұмыс не? Анимация саласында ең жақсы жұмыс деген
дүние жоқ деп ойлаймын. Әр артист өзінің болмысына байланысты, өзінің іскерлігіне байланысты осы салада өзіне тиісті жұмыста болады негізінде. Осы саланы білмейтін адамдар үшін режиссердің жұмысы ең қызықты сияқты болып көрінеді барлығына. Бірақ бұл анимация деген бір адамның жұмысы емес. Бұл да футбол, баскетбол сияқты командамен істелетін жұмыс. Жалғыз адам ешқашан ештеңе істей алмайды. Сондықтан бұл мамандықтағы әрбір орын ол маңызды. Барлығы центр бұл айтқан кезде. Суретшісіз анимация жүрмейді, болмаса сценарийсіз анимация жүрмейді. Болмаса аниматорсыз анимация мүлдем жүрмейді. Сондықтан барлығы маңызды. Оның жаңағы қайсы жақсы, қайсы жаман дейтіні жоқ. Бастысы талантқа байланысты. Аниматордың жұмыс ортасы қандай? Аниматордың жұмыс ортасы әр түрлі. Неше түрлі жұмыс орта бар. Бірақ жалпы аура еркін, аура көңілді. Анимация деген нәрсе өзі өте бір жақсы көңіл күйді, жақсы бір ашық ойды талап ететін дүние, өте бір жаңағы активность талап ететін нәрсе. Сондықтан анимацияны жасау барысы тіпті қызық. Мысалға бүкіл команда өздерінің жаңағы ойына келген ең қызықты дүниелерді ақылдаса отырып бір дүние жұмысты істейді бастап. Сөйтіп жаңағы 10 адамдық команда болса да, бір күнде бітіргендері толық бітірген 2-ақ секунд болады. 3-ақ секунд болады. Егер жақсы жұмыс істесе, сосын сол күнді жинайтын кезде ең маңызды уақыт сол күні біткен жұмысты экраннан көру. Сол 2-ақ секунд экраннан жалт етіп өте қалады. Болды, бірақ соған адамдар мәз болып отырады, аниматорлар. Сондықтан ол енді өте сүйкімді деп ойлаймын, бір жағынан. Жақсы, жалпы аура, еркін, шығармашылыққа толы. Солай. Сіздің ойыңызша аниматор болу үшін сурет салу дәрежесі қай дәрежеге жету керек? Аниматор болу үшін ол сұрақтың жауабы кішкене күрделеу болады. Өйткені аниматор деген жаңағы анимация жасайтын адам, анимация әрекет, қозғалыс, қимыл әрекет жасайтын адам. Бірақ осы анимацияның ішінде аниматордан басқа да сурет талап ететін көп нәрселер бар. Суретшілер бар, мысалға. Жалпы, егер нөлден бастап сурет салмай тұрып бірден анимация үйрене қалам десе қиын болады әрине. Бірақ енді суреттің негізгі нелерін біліп, жаңағы негізгі қағидалар біліп, одан ары қарай өзі суретке қызығып тұрған адам болса, ол бірден аниматор болып бастап та жұмысын істей алады. Жай бір доптың жерге құлаған анимациясын, жай бір ыдыстың жерге құлаған анимациясының өзі ол анимация. Оны жасаған адам аниматор. Сондықтан осы стакан сияқты сала алатын адам еркін түрде. Ол аниматор бола алады. Только үйрену керек. Бірақ енді оның қайсы дәреже дегенде ол жаңағы ағылшын тіліне ұқсамайды, оны дәрежеге бөле алмаймыз. Сондықтан примерно осылай. Анимацияның өнердің басқа салаларымен айырмашылығы қандай? Жалпы анимацияны көбінде осылай айтады, жаңағы бүкіл бір елде барлық өнер дамып болғаннан кейін анимация саласы дамиды дейді. Ол сөз тиянақты. Өйткені анимацияның ішінде бүкіл өнер шынымен бар. Әрқайсысы маңызды орын атқарады ол жерде. Музыка, композиция, сурет, динамика. Бірақ анимацияның ең өзіне тән ең маңызды нәрсесі ол композиция мен тайминг, жалпы уақыт. Уақыт анимацияда өте маңызды. Бір адамның белгілі бір эмоциясын шығару, ол да уақытпен тығыз байланысты. Фильмдерде актер өзі ойнайды ғой. Оның ішінен шығады, оның жүрегінен шығады, оның көрсеткісі келген эмоциясы. Ал анимациялық фильмде аниматор актер болып ойлай алу керек бірінші очередте. Ол актер сияқты өзінің жүрегінен сіздер көрмеген жағдайда ол айна қарап отырып сол эмоцияны шығару керек. Содан кейін сол эмоцияны қағазға түсіру керек. Сызып шығу керек. Сызып шығу ол суреттің құдіреті. Бірақ жаңағы бірнеше суретті жалғап, соны бір қозғалыстағы бейне ретінде және оны бір адамның жүрегіне жеткізу үшін
сол ойды, сол эмоцияны, ол үшін уақыт өте маңызды орын атқарады. Әрбір көздің ашып жабылғаны, әрбір қозғалыс сызықтағы барлығы өз уақытымен тұру керек. Сондықтан анимациядағы ең маңызды нәрсе сол уақыт, сосын жаңа композиция, сол екеуі. Ол басқа өнерде, басқа нелерде әрине бұл екі нәрсе бар, бірақ анимацияның негізі осы. Осылай. Негізі былай, анимация деген нәрсені көбісі ойлайды, тек суретпен жаңағы қолмен салып шыққан дүниелер анимация деп. Әр түрлі нәрсені анимация шығады. Мысалға, қазір осы ыдысты алып, мынау үстіндегі гүлдерді алып, осыларды кадрмен фотоға түсіріп қимылдатсақ та, уақытын дұрыс келтіріп, белгілі бір бейнені әрекетті шығарғымыз келсе, бұл да анимация болып саналады. Ол кезде қолмен салудың қажеті жоқ. Сонда анимацияның негізінде айтқан кезде жаңағы әртүрлі бейненің өз уақытымен дұрыс тұрған. Тайминг бойынша. Солай жалпы. Сіз анимация студияңыздың қай жерде болғанын армандайсыз? Қай жерде болса болады. Қанша ақша бар арманды орындауға. Қалжың. Жалпы анимациялық студия қай жерде болса да, аниматорлар көп, ауа райы керемет, орман тоғайдың ортасында тұрған жерде болса күшті болатын еді. Бірақ оның бәрі арман ғой. Өзі қызығып оқыған мамандық бойынша басқан алғашқы қадам адамның есінде қатты қалады. Жалпы өзіңіздің алғашқы жұмысыңыз жайлы айтып өтсеңіз. Алғашқы жұмысым университетке түскеннен кейін, бірінші курс кезімде, жаңағы Адай Абильденов деген мұғалім болды ғой. Сол кісінің қазақ фильмінен алған бір қысқа метрлі анимациялық фильм болды. Фильмнің аты Жерұйық. Мен тұңғыш рет сол фильмде суретші болып жұмыс істедім. Алғаш рет анимациялық фильмде істеген жұмысым сол болды. Қызықты болды. Біз оны бір ай көлемінде жасадық. Бір ай көлемінде шығармашылық команда, осы қаланың шетінде Қосшы деген не бар, қалашық. Сонда біз бір ай қалаға қайтып бардық, күнде фильм жасаймыз. Аниматор бар, мен суретшімін, режиссер бар, барлығымыз күндіз таңертең тұрып ақылдасамыз біраз. Шамалы. Жаңағы неше түрлі әрекеттер жасап, шабытымыз оянып алғаннан кейін жұмысты бастаймыз. Сөйтіп бір ай уақытта істеп шықтық, ол фильмде керемет шықты, өзінің бір бөлек стилі болды. Солай жақсы баға алды. Бізде тұңғыш рет қатысқан фильм ретінде бір көңілді жақсы бір елестерді қалдырды бізге. Жеке өзіңіздің алғашқы авторлық жұмысыңыз қандай болды? Алғашқы жұмысым 2014 жылы жасалды. Балабай анимациялық сериалы бар. Соның бірінші сериясын жасадым. Өзім режиссер болып, өзім қоюшы, суретші болып, тұңғыш рет бастап және аяқтаған жұмысым болды. Оның алдында тоже бірнеше рет бастаған жұмыстарды. Ол кезде ешқандай спонсорсыз, жаңа өзіміз жеке бір короткометраж фильм жасайық деп фильмді бастадық. Аяғында фильм бітіру керек па, жоқ, аштан өліп қалмау керек па деген сияқты вопростармен кейбір фильмдер бітпей қалды. Бірақ тұңғыш рет бітірген фильм сол Балабай жобасы болды. Ол дүние негізі жаңағы былай айтқан кезде Абай атамыздың балалық шағын көрсету болатын. Бірақ оны біз кішкене фантастикамен, мифологиямен бірлестіріп жасап шықтық. Сол менің алғашқы авторлық жұмысым. Өзіме де ұнады. Солай. Сіз жаңа айтып кеткен алғашқы жұмысыңыз Бала Абайды Қытайда жасағаныңызды естідік. Жалпы сіз 2014 жылы Қытайға барып, 2 жылдық жұмыс сапарына барған екенсіз. Сол кезде қандай тәжірибелер жинақтадыңыз? Мен бағана айттым ғой, бізде кейбір аттеген айлар болады, нақтылы не бойынша. Шабатта оқыған кезде, осы Қазақстанда, Қазақ ұлттық университетінде оқыған кезде, бізге анимацияның жаңағы 2D анимация тұрғысында жақсы нәрселерді үйретті. Бірақ жалпы 3D деген нәрсе кем болды. Оны үйрететін мұғалім болмады. Жалпы ондай шарт жағдай болмады университетте. Сол кезде. Өйткені жалпы осы анимация факультеті енді ашылып жатқаннан кейін
кейбір нәрселер әлі толық емес болды. Сөйтіп 3D анимация деген қазіргі уақыттағы енді ең басты анимацияның формасының бірі, ең бастысы десек те болады. Қазір бүкіл Disneyдің, DreamWorks'тың, болмаса Европаның істеп жатқан фильмдері барлығы 3D, көбісінше. 2D фильмдер негізінде қазір артхаус фильмдерде көбірек қалды. Кассалық фильмдерде 3D болады. Сөйтіп ол техниканы маған үйрену керек болды, қайтсем де. Сол кезде маған бір жақсы орай болды. Жаңағы Үрімжі қаласында Абай жолы аталатын компания мен жұмысқа шақырды. Сонда Балабай деген анимациялық телехикаяны жасап шығуға. Сценарийді жаздым, сценарий ұнады, сосын нақтылы жұмысқа шақырды мен сонда. Сол жерде Үрімжі қаласында біраз жігіттермен таныстым, 3D саласының мамандары. Осы Балабай фильмін 3D формасында істеп шықтық. Сол жерде түсіндім, ол техниканың қандай нәрсе екенін жалпы. Сондай істейтін жігіттермен де танысып, солай болды. Ары қарай Жилин өлкесінде сол жұмысты ары қарай жалғастырдық. Тағы бір жағынан сол жақта Жилин анимациялық академия деген академия бар. Сол жерде білімді ары қарай жалғастырдым. Нақтылы жүйелі түрде осы анимация саласын, 3D анимация саласын зерттеуге кішкене. Ол жалпы осының бәрі өте керемет, өте дұрыс болды деп ойлаймын. Мысалы қазір мен істеп жатырмын, көп фильмдерім негізі 3D болып келеді. Жоқта бітірген Махамбет болсын, оның басында қазақ фильмде істеген Күлтегін деген сияқты фильмдердің барлығы 3D фильм. Әсіресе біз 2016 жылы осы Қазақстанға келіп алғаш жұмыс бастаған кезде Қазақстанда 3D анимациялық фильмнің негізінен өліп бара жатқан кез, жоқ болып бара жатқан кез. Сондықтан сол кезде жаңағы Қытайда жүріп осы техниканы үйреніп, және осыны істейтін балаларды жинақтап Қазақстанға алып келген ол дұрыс шешім болды сол кездегі. Сіз біріншіден Қытай тіліне судайсыз, екіншіден Қытай елін жақсы білесіз. Сондықтан осы 2 жылдың ішінде сіз осындай көптеген тәжірибелер қорытыпсыз. Сіз жаңа айтып кеткендей, сіз қазақ еліне қайтқан кезде бір топ жас мамандарды өзіңізбен бірге алып келіп, Қазарт медиасын жасақтап құрдыңыз. Сөйтіп сіз кәсіби аниматордан аниматор режиссерына ауыстыңыз. Жалпы осындай алмасу қалай болды? Негізі о бастан мен өзімді аниматор режиссер ретінде көбірек көрем. Өйткені аниматордың жұмысы таза анимацияны істеу, жаңа қойылым қозғалыс жасап шығу. Мен өзім қызығатын дүнием жаңағы бүкіл назарымды таза анимацияның өзіне ғана шоғырландырмай, жаңағы белгілі бір уақиғаны барлық жақтан айтып шығу. Оның жаңағы музыкасы қандай болады, оның светокоррекциясы қандай болады, оның фондары қандай болады, соның бәрін шешу болатын. Сондықтан өзім жаңағы аниматор режиссер жаққа кішкене бейім бар деп ойлайтынмын. Енді аниматор режиссер деген нәрсе ол кәдімгі анимациялық фильмнің режиссері. Ол көп нәрсені қамту керек, ол көп нәрсені білу керек. Аниматордың жұмысы тіпті қиын. Аниматордың жұмысы жаңағы әрбір түрлі қимыл әрекетті сол күйінше анимациялық персонажға беру. Ол бір жағынан актер бола алу керек, бір жағынан суретші бола алу керек. Бір жағынан жаңағы уақытты жақсы контролға ұстай алатын адам болу керек. Солай айырмашылығы. Жалпы енді жаңа істерді бастағанда жолығатын кедергілер болады. Жалпы сізге анимация индустриясының дамымай қалғаны әсер етті ме, әлде сіздің қандас мәртебеңіз бе? Қандас деген қандас мәселесі емес. Ол нәрсе кейбір мамандықтарда, кейбір салаларда бар шығар, сондай бір әңгімелер, бірақ біздің салада ондай дүние жоқ. Бастысы бүкіл болатын қиыншылық жаңағы осы индустрияның дамымауынан болады, егер қиыншылықта сырттан келетін болса. Ол бүгінге дейін бар, қазірге дейін сол қиыншылықтардың астында біз өмір сүріп жатырмыз, жұмыс істеп жатырмыз. Біздегі ең үлкен проблема осы уақыттағы жаңағы нақтылы нарықтың нарықтың пісіп жетілмегендігінен біздің жұмыстарымыздың бағаланбауы.
ең үлкен мәселе. Мысалға көп кісілер бізге 2-3 ай уақыт береді де, Walt Disney сұрайды, DreamWorks сияқты жұмыс беріңдер деп сұрайды. Қазақтан неге ондай жұмыстар шықпайды деп ренжиді. Қазақтан шықпай жатқан жоқ, негізі оған ол Disney болсын, Walt Disney болсын, DreamWorks болсын, бір фильмді 4-5 жыл уақыт істейді. Оларда 4-5 жыл уақытқа жаңағы 100 қанша 1000 қанша адам ұстап тұратын жаңағы күш қуат бар, былай айтқан кезде. Бізде ондай жоқ. Бізде жаңағы көп кісілер ойлайды, мультик деген нәрсе ол мультик. Өзінің аты сияқты ол оңай, оны компьютерді ашып бүйтіп Enter'ді басқан кезде өзі қимылдай береді деген сияқты ойлайды, сондықтан қатты бағаланбайды. Соның айналасында көп проблемалар бізде болады. Бізде жаңағы срокпен проблема болады, дедлайнмен. Сосын бізде жаңағы қаржымен проблема болады. Енді әрине ол проблемалар да бар, өзіміздің де проблемамыз бар, былай айтқан кезде. Енді кішкене басқа елдің адамдарына қарағанда шайды көбірек ішетініміз бар, ұйқыны шамалы артығырақ ұйықтайтынымыз бар. Ол біздің жеке басымыздың, өзіміздің проблемамыз. Соның бәрін қосып келген кезде жалпы бәсекенің аздығы, сосын осы салаға деген түсініктің аздығы, сосын базардың кішкентайлығы, осының барлығы бізге көптеген мәселелерді алып келеді. Студияңыз Қазарт жайлы айтайық. Сіздің ұжымыңызда қанша адам бар? Жұмыс бөлінісі қандай? Жалпы басында қалай болды? Қазір қалай? Ұжымымызда тұрақты жұмыстағы кісілер 7-8 жігіт негізінде. Әр қайсысы жаңағы әртүрлі жұмыс бөлісін жүргізетін жігіттер, сценарист балалар, режиссер, 3D инженер, композингтан істейтін жігіттер, лайтнингті істейтін бөлек адамдар. Бірақ ұжымның несі жаңағы көлемі алған проектіге байланысты. Мысалы, толық метр алып жатқан кезде адам тіпті көбейеді. Жаңағы проектінің саны көбейген кезде адам көбею керек болады. Әр кезде әр қалай. Бірақ енді сол түпкі тағанындағы жігіттің саны 7-8 кісі. Сондай. Жұмыс бөлісі сол жаңағы әркім өзінің мамандығы бойынша жұмыс істейді. Компания ашыла қалған, осы командамыз, ұжымымыз бастала қалған кезде солай болған, әзірге дейін солай. Көп үлкен өзгеріс жоқ, жаңа жұмыс бөлісі жағынан. Осы Қазарттың жұмысы басталып біраз уақыт өткеннен кейін сіздерге Швейцариядан бағдарламалық ұсыныс келіпті. Осы жайлы айтып өтсеңіз. Ол жоба Швейцарияның французша сөйлейтін жағы болды. Түсінген бойынша батыс жағы болу керек. Сол жақтағы студияның берген тапсырмасы болды бізге. Аутсорсинг компания ретінде біз Индияның компанияларымен, Малайзияның компанияларымен жаңағы срокпен, бағамен таласып ұтып алған дүние болды. Біз оны істеп көрдік. 12 сериялық телехикая Alpine Story деген. Жаңағы Алпы тауындағы неше түрлі жануарлардың уақиғасы. Олармен істеген жұмыс өте керемет болды. Өйткені заказ беріп отырған студия өзінің жұмысын жақсы біледі екен. Өзінің не керегін біледі. Жаңағы бір артық ауыз талаптар емес, нақтылы фильмді қалай әдемі көрінеді, қалай жақсы көрінеді, соған ыңғайланған жақсы, ұтымды бір шешімдер және өзгертулер бізге айтады. Біз істедік. Бұл айтқан кезде менің бір ең мәз болып қуанып істеген жұмыстарымның біреуі сол болды. Хотя ол жерде өзім режиссер болмасам да, супервайзер ретінде мен қолымдағы аниматор жігіттердің, болмаса басқа мамандықтағы жігіттердің қалай мәз болып артық әңгімесіз жұмыс істеп отқанын сол кезде көрдім. Сіз жаңа айтып кеткендей, өткен 8 жылда сіз көптеген жобаларға қатыстыңыз. Соның ішінде өз көңіліңізден ең шығатыны қайсысы? Өзімнің көңілімнен шығатын жоба бүгінге дейін жоқ, шынымды айтсам. Әр істеген жобам көңілімнен шықпайды ең соңында. Қайта айналып бір жұмысты бітіргеннен кейін, 1-2 жылдың ішінде қайтып айналып көрген кезде, ұнап тұрмаса, ол сәтсіз болған сияқты. Мен де солай. Мен де ойладым, не үшін мен өзіме ұнамайды, мен неге дұрыс нәрселер істей алмай жүрмін деп. Бір суретші кісі бар,
сол кісінің сөзі негізі жақсы жауап болады екен. Адам өнер шығару үшін ол толықтай еркін болу керек. Жаңағы суретшінің сөзінде адам өнер шығару үшін толықтай еркін болу керек. Тек өзінің идеясымен, өзінің ойымен шығарған дүние оны өнер деп айтуға болады. Егер басқа жақтан басқа бір нәрселер сенің ойыңа, сенің көрген дүниеңе әсер етіп жатса, ол толық өнер деп айтуға уже күмәнмен қарауға болады деген сияқты. Вот солай, мысалға мен бүгінге дейін қолымды босатып өзімнің ойымдағы дүниені әлі істей алған жоқпын. Осы уақытқа дейін тек әртүрлі заказдар, әртүрлі тапсырмалармен келе жатырмын. Әрине ол нәрселер жаман емес, ол нәрселер мен жаңағы шығармашылығымды, болмаса өнерімді жалпы ары қарай жетілдіреді, пісіретін нәрселер. Бірақ өнер ретінде өзім дүниемді істемегеннен кейін осы уақытқа дейін істеген жұмыстар мен қатты көңілімнен ұнай қоймайды. Қай бір күні кереметтей бір қолым бос болып, өзімнің дүниеме қанша уақытымды арнап, қандай болса да соны жасап шықсам, ол көп адамға ұнамаса да өзіме ұнаса, мен соны өзім өнер деп мойындайтын едім. Солай, сондықтан бүгінге дейін өнер шығарған жоқпын, тек заказ істедім. Осыған дейін өнер жасамадым деп тұрсыз. Жалпы онда заказ жасаған кезде, аниматор ретінде шабытыңыз келмей, жасай алмай қалған кезде өзіңізді қалай қамшылайсыз? Енді әртүрлі тапсырмалар бойынша жұмыс бастаған кезде менде көбінде жаңағы ұлы адамдардың тақырыбы болды. Бірінші Балабайдан басталды, одан кейін Әл-Фараби, Махамбет деген сияқты ата-бабаларымызды балалық шағын жаңағы анимациялық түрде бейнелерін көрсетуге тырыстық. Осы кезде менде ең үлкен проблема ұлы адамдар Абай, болмаса Махамбет, Әл-Фараби деген сияқты. Бұл айтқан кезде тарихымыздағы мүйізі қарағайдай үлкен кісілер, үлкен тұлғалар. Оны анимациялық фильмде оны көру қиын. Өйткені әдетте Абайды елестеткенде, Әл-Фараби елестеткенде жаңағы ұзын сақалды ойланып отыратын кісі елестейді. Ол анимацияда, бірақ ол динамика болу керек, жүгіріп жүру керек. Ол жаңағы шанс басу керек. Ол бір қызықты бір нәрселер істеу керек. Сол жерде екеуін байланыстыру өте қиын болады маған. Бірақ енді тапсырма болса да, ол да өнер. Енді біз максимально өзіміздің жұмысымызға деген адалдығымызды алып шығамыз. Соған қарай өзіміз шабытымызды алып шығамыз. Жаңағы сияқты ұлы адамдардың анимациясын істеген кезде тапсырма берген кісілермен өте көп проблема болады. Жаңағы Әл-Фараби, жаңағы Махамбет ол қатты мәз болып күлмеген деген сияқты бір нәрселер болады деген сияқты. Соның бәріне жаңағы шабытымыз кішкене мұқалатыны бар, бірақ соның өзінде әйтеуір бір ебін тауып деген сияқты ыңғайын жасап, жаңағы сценарист жігіттер бар, басқа барлық командамен отырып, біріміздің жаңағы неше түрлі мүмкіндіктерін ойнап көріп, сол арқылы шабытымызды ашамыз, ары қарай жұмысымызды жалғастыра береміз. Бірақ енді жаңағы Махамбет фильмі болсын, болмаса Әл-Фарабидің сериалын жасадық, болмаса Балабайдың үшінші сериясына дейінгі аралықта. Қайтып айналып көрсе, енді бір кейбір сүйкімді, маған да кейде бір деп ұнап қалатын жерлері бар. Жалпы өзінің сүйкімі бар, өзінің уақытына, өзінің жасалған жылына сай, өзінің техникасы бар, солай. Жалпы енді тапсырыстағы шабыт адам өзінің авторлық жұмысындай болмайды. Негізінде только оны жаңағы әр уақыт көтеріп отыру керек. Егер авторлық жұмысың болса, онда шабыт осылай өзі шығып отырады. Саған тамақ жемей қой, жұмыс істе деген сияқты. Солай. Сіздің әңгімеңізді естіп отырып, өнер саласына келу, онда тұрақтап қалу оңай шаруа емес екенін біліп жатырмыз. Тапқан табысы төккен терінен аз болады деп, ата-аналары балаларын бұл салаға жолатпайтын кездерде болады. Бұл жөнінде не айтасыз? Анимация саласы негізі өзінің еңбегін ақтайтын жұмыс. Негізі сондай болу керек. Басқа елдерде, басқа жерлерде солай. Әсіресе мынау дамыған елдерде, анимациясы дамыған елдерде, нарық, базар үлкен елдерде сондай жағдай. Анимация ол ең қымбат мамандықтардың бірі болып саналады. Бірақ сонысымен бірге анимация қиын, өте қиын. Мысалға жаңағы америкалық студиялар,
өздерінің анимациясын Жаңа Зеландияға аутсорсингқа береді. Жаңа Зеландия өзінің аутсорсинг қалған анимацияны басқа елдерге бөліп береді. Малайзияға, Индияға. Сонда үшінші қолдан алып отырған, жаңағы Индияның, Малайзияның алып отырған ақшасының өзі ол көп нәрсе. Сондықтан анимация деген дүние ол қайтарымы көп жұмыс. Енді біздің елдің де анимациясы жаман емес, алтын уақытына таяп келе жатыр. Біздің де алтын уақыт келеді анимациядан. Өйткені жоқтан бері адамдар анимацияға назарын көбірек бөлетін болды, көбірек түсінетін болды. Мемлекет тарапынан да, мысалға, министерствоның айналасында, Қазақфильмнің айналасында көптеген іс-шаралар болып жатыр. Осы анимацияның шарт жағдайын жасау үшін бір қадамдар болып жатыр. Сондықтан біздің де уақыт келеді. Сондықтан енді айтпақшым, анимация қайтарымы мол жұмыс. Егер бір баланың таланты болып, қызығушылығы болса осы салаға, онда ешқандай қорықпай кірісіп, кәдімгі осы дүниеден бір керемет мастерлік деңгейге жететін болса, ол адам жерде қалмайды. Өнер саласында айтылатын тағы бір көзқарас өнер адамдарының жүйелі білімі жайында. Кейбіреулер жүйелі білім алмаса да болады дейді. Кейбіреулер өзін үздіксіз толтырып отыру керек дейді. Сіздің көзқарасыңыз қандай? Жүйелі білім деген нәрсе жалпы өнерге, енді бүкіл өнер адамы ретінде жауап бере алмаймын. Өзімнің көрген білгеніммен бөліссем болады осы тақырыпта. Мысалға Да Винчи, керемет суретші. Сол кісі жаңағы өзінің аты шығардан бұрын даже суретті үйренбес бұрынғы салған суреттері қазіргі уақытта қаншама ақшаға жаңағы сатылып жатыр. Сосын кейбір мықты суретші кісілер сол суреттерді өте бір жақсы бағалайды. Бұл жерде барлығы бар дейді, жаңағы композиция ма, бүкіл светтік өзгеріс па, барлығы бар. Хотя Да Винчи әлі үйренбеген суретті бұл кезде, бірақ осы суреттерді салып қойған ол деген сияқты. Сондағы тоқетерім, адамның өзінде жаңағы бір шығармашылық клетка болса, талант болса, оған енді керегі оны жүйелі үйрену. Ары қарай тіпті де бұл айтқан кезде қанаты бар құс просто ұшуды үйрену керек. Жүйелі үйрену сол. Енді жаңағы шығармашылықты чувствовать етпейтін адамды, өнерді түсіне алмайтын адамды, ондай жаңағы өзінің несінде таланты азырақ адам, ол жүйелі білімді қанша алғанмен де жаңағы қанаты бар құспен салыстырған кезде ол ұқсамайды. Сондықтан айтпақшым, талантты адамға ары қарай жүйелі түрде білім алып, өзінің білімін асырмаса, онсыз болмайды. Ол міндетті түрде. Бірақ оның алдыңғы шарты адамда талант болу керек. Қытай азаматы Арысбек Нұқан аниматор. Ол қазақы кейіпкер бейнеленген анимациясымен жүлде де алған. Соңғы анимациясы Алтай өңірінің туризмін дамытуға арналған. Осы Арысбек екеуіңіз бір өңірдің тумасысыздар. Бір салада жұмыс істейсіздер. Осында екі елде өмір сүріп жатқан екі аниматордың өмірінің айырмашылығы қандай деп ойлайсыз? Арысбек аға енді менің байқында өнердегі ағам. Ол кісімен Пекинде кезігіп, ол кісінің жаңа жұмыстарын сол кезде көрдік, қалай істелгендерін барлығын. Сосын ол кісі оқып жатқан Пекин киноакадемиясында болдық. Ол кісілер нақтылы қалай білім алып жатқан жақтарында бір шет жағасын байқадық. Соған қарасам енді нақтылы, егер Қазақстандағы аниматорлар мен Қытайда жүрген аниматорлар салыстыратын болсақ, оларда тіпті де жүйелі білім бар, нақтылы, шоғырлы. Одан кейін ол кісілер нарықты жақсы сезінеді. Әртүрлі терминдер бар, ең қарапайым айтқан кезде. Ол терминдерді даже біз де түсінбейміз. Негізінде. Бұл айтқанда нарық үшін, анимация үшін зерттелген нәрселер көп. Солай. Енді Қазақстандағы аниматорлардың егер артықшылығы бар деп айту керек болатын болса, онда еркін. Білім қатты жүйелі болмағаннан кейін, әртүрлі стилда, әртүрлі формада, әйтеуір анимацияны артистің өзі түсіну бойынша еркін дами алады. Ол да керек негізінде. Өнер болғаннан кейін оған еркіндік те керек.
Сондықтан Қытайдағы аниматорлар, режиссерлар, олардың енді артықшылығы көп, әрине, оны мойындау керек. Бірақ енді бізде егер бір нәрсе болса, жаңағындай нәрсе. Бірақ ол кісілердің жүйелі білімі бізге керек міндетті түрде. Ол кісілердің нарығы бізге керек. Нарыққа деген түсінігі бізге керек. Өйткені біз осы 20 миллион халқы бар Қазақстанда Disney сияқты дүние істей алмаймыз. Ондай үлкен дүние істеп шығу үшін оған үлкен базар болу керек. Біз сондай үлкен базарды түсінетін, біле алатын бір біліміміз болу керек. Сондықтан қысқасын айтқан кезде, егер Арысбек ағаларымыз осында келетін болса, біз ол кісілерге отырыңыздар, мастер-класс беріңіздер деп, осы бүкіл аниматорларды алып, сол кісінің аузына қарап, не айтатын бәрін естігіміз келеді. Солай. Енді Арысбек ағаны көрдім. Екі елде тұрып жатқанда айырмашылық дегенде ол жеке адамның өзіне байланысты. Арысбек аға табандырақ. Ол кісі бір нәрсені отырып аяғына дейін істейді. Мен ұйықтап қаламын. Осыған дейінгі әңгімелерде сіздің армандарыңыз, алға қойған мақсаттарыңыз жайлы айттық. Іс жобасы сіздің арманыңыздың тезірек жүзеге асуына тілектес. Арманды айта-айта біз де армандай бастадық. Біздің арманымыз сіз қандас жайлы анимация жасасаңыз. Сіздің ойыңызша ол үшін не қажет? Ондай идеяға бастысы бір жақсы сюжет керек. Жақсы кейіпкер керек, ең бастысы бір жақсы идеологиялық негіз керек. Осы нәрселер болса, сосын ақша болса, ол жүзеге асады. Осындай жақсы идеялардың жүзеге асуына тілектеспіз. Біз сұхбатымыздың соңында әр қонағымызға миссиямыз ретінде дәстүрлі сұрағымызды қоямыз. Сіз өз отбасыңыздың шежіресін білесіз бе? Мен Керей руынан боламын. 12 абақ Керей, ішінде шеруші. Сол шерушінің ішінде ары қарай Құрман деген тармағы бар. Соның ішінде. Жеті атамыздан жақыннан айтайын. Раис, үлкен атамыз. Одан кейін Сағидолла деген атамыз ұғылған. Одан кейін әкем Сақиолла. Одан ары қарай біз болдық. Сұхбатымыздың соңында сізге өз қолтаңбаңызбен жасалған анимациялық фильмдердің әлем аясына таралып, көрермендердің көзайымы болсын деген тілек білдіреміз. Рахмет, айтсын. Келіп сұхбат бергеніңізге рахмет. Жалпы сіздерге де рахмет. Бұйырса осы бағдарламаларыңыз ары қарай жалғасып, көптеген жастарға, көптеген адамдарға өздерінің көкейінде жүрген бір түсініксіз сұрақтарға жауап шығатындай, жауап табылатындай бір күшті бағдарлама болсын. Рахмет. Сәттілік сіздерге де. Тағы бір этникалық иммигрант өз таңдауымен осы елде өмір сүріп жатыр. Оның да әр күні қуанышты шақтар мен қиындық сәттерге толы. Десе де ол өз жолын тапты. Болашақта оның ізін қуалап, ізбасар болғысы келетіндердің шығатынына сенімдіміз. Бүгінгі сұхбатымыз осымен тәмам. Келесі көріскенше сау болыңыздар.